Армыстар құрметті көрермен қауым, эфирде ашқан айтайық хабары. Бүгінгі бағдарламамыз кешегі өткен референдум төңірегінде болмақ. Жалпы референдумға қатысу құқығы бар Қазақстан Республикасы азаматтарының жалпы саны 12 миллионға жуық болды. Дауыс беруге қатысқан азаматтардың саны 8 миллионға жуықтады. Алдын ала болжам бойынша референдумға қатысуға қойылған мәселенің оң шешімін жақтап дауыс берген азаматтардың саны еліміздің барлық өңірлерінде дауыс беруге қатысқандардың 77,18%-ын құрайды. Бүгінгі студиямыздың қонағы сенаторлар кеңесінің мүшесі, мемлекет және қоғам қайраткері Жабал Ерғалиұлы Ерғалиев. Жабал аға, біздің студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Кеше өткен референдум жалпы елімізде қалай ұйымдастырылды? Халықтың бұл науқанға деген көзқарасы туралы әңгімемізді бастайық. Әңгіменің бастауын айтатын болсақ, Қазақстан Республикасындағы билік ауысып 2019 жылдан бері билік ауысқандығын барша қазақстандықтар жақсы білеміз. Сол билік ауысқаннан кейінгі біздің екінші президентіміз Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев халығына құлақ асатын мемлекет құру принципін алға тартқан болатын. Бұл халығына құлақ асатын мемлекет дегенімізде, яғни халқының, өйткені бұған негіз бар, ондай мемлекет құруға деген сияқты, өйткені халықтың соңғы жылдары билікке деген сенімінің жоғалғандығы, ол жасырын мәселе емес, халық билікке сенбеуге айналған сияқты мәселелер соның арқынан болар. Қазақстанның көптеген қалаларында халықты жаңа әділдік тілеп, адалдық тілеп, өздерінің мәселелерін қойып, көшелерге шығып жатқан көріністер ол жасырын емес. Сондықтан да халық үнінде құлақ асатын мемлекет құру барысында халық өзі конституцияға өзгеріс енгізу қажеттігін бірінші талап еткендігін тағы да жақсы белгілі. Бұл да енді ең бірінші айтылып жүрген мәселе 1993 жылы қабылданған конституцияны соны қайтадан өзінің қалпына келтіру керек деген сияқты мәселелер айтылды. Бірақ та осы қазіргі 95 жылы қабылданған конституцияның 99 бабының 33 бабына өзгертулер енгізілді. Соны кешегі референдум күні соны Қазақстан халқының 78%-ға жуығы қолдағандығын бүгінгі орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров өзінің брифингінде мәлімдеді. Мұның алдыңғы қорытындысы, нақтылы қорытындысы алдағы уақытта шығады ғой деген сенімдеміз. Дегенмен бір ауыз сөзбен айтқанда, Қазақстан халқы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев ұсынған конституциялық реформаны толық қолдады деуге болады. Әрине, бұл арада әртүрлі пікірлер болғандығы анық. Бізге конституциялық өзгерістер ол қажет болатын. Өйткені жаңағы айтып отырған қоғамдағы әділетті қалпына келтіру үшін, заңның үстемдігін қалпына келтіру үшін біз ең бірінші өзіміздің қолданыстағы, қолданып жүретін конституциямызды бүгінгі заманның талабына сай, бүгінгі халықтың талабына сай өзгертіп алуымыз керек болатын алғашқы қадамы жасалып отыр. Қазақстанда жасалатын негізгі басқа да өзге де заңдардың бәрінің негізгі түп тамыр осы біздің конституциядан бастау алатындығы ол әлеми сияқтан белгілі. Сондықтан да осы орайда ең бірінші біздің жаңағы президенттік, супер президенттік басқарудан президенттік басқаруға және парламенттің ықпалы күшті мемлекет құру жөніндегі біз бастамасы, президенттің бастамасы біздің халқымыздың көңілінен шықты ғой деп ойлаймыз. Ендігі жаңағы халықтың дауыс берген мәселесінің бірі ол жаңағы президенттің жақын туған туысқандары саяси қызметтерде, содан кейін квазигасы мемлекеттік секторларда басшылық қызметтерде болуға ендігі арада конституция бойынша ешқандай құқықтары болмайды. Бұл керек пе де керек еді. Содан кейін президенттің өзінің жұмысы кезінде, қызметі кезінде ешқандай партияға мүше болмау мәселесі осы конституция заңмен бекітіледі. Бұл да біздің қоғамға қажет болатын. Өйткені өткен 30 жылда президенттің жаңағы төңірегіндегілердің, президенттің жаңағы айналасындағы туған туысқандарының шексіз билікке ие болуына байланысты халықтың наразылығы ол бүгінгі күні күн сайын ашық айтылып жатыр ғой. Және де айтылғандай, Қазақстандағы байлықтың 162 адамның қолына шоғырлануының өзі де ол үлкен мәселе таңғартса керек. Сондықтан да біз жаңағы конституцияда президенттің іс басындағы президенттің туған туысқандарының саяси қызметте квази мемлекеттік секторда қызмет істемеуін біз толық қолдап отырмыз. Сонымен бірге енді қазақстандықтардың бұл осы референдумды өткізуге деген белсенділіктерінің
жоғары болғандығын, халық осыған ынталы болғандығын, халық осы түсінгісі келгендігін, бұл бізге не береді деген сияқты мәселелерді біз кез келген жерде бізден сұраудан болды. Мен Аманат партиясының республикалық референдум өткізіндегі штабтың, қоғамдық штабтың бір мүшесі ретінде осы Ақмола облысының біраз аудандарында, Көкшетау қаласы біраз еңбек ұжымдарында жастармен кездесуімде осы конституциялық өзгеріс бізге не береді деген сияқты алдыңғы сұрақ бізді қатты толғандырды. Біз енді шын айтқанда президенттің өзі әр жолдауынан бізге ол не береді екен деген сияқты күтіп үйреніп қалған халықпыз ғой. Енді осы конституциялық өзгерістер бізге не береді деген сияқты мәселені біздің алдымызға тарта береді. Бірақ та ұғатын бір ақиқат бар. Ол заман бір күнде біз өзгертіп сала алмаймыз. Конституция өзгерді екен деп ол заман күні ертең өзгере сала бермейді. Біз баршамыз болып, президенттен болып, баршамыз болып заманды өзгертуге, өзіміздің өмірімізді өзгертуге, өзіміздің қоғамды өзгертуге я деген кеш дауыспен кешегі алғашқы бір жаңа қадамымызды жасағандай болдық. Ал енді одан арғы жаңағы конституциялық өзгерістер біздің қоғамымызға, біздің мемлекетімізге, біздің әрбір қазақстандыққа не береді деген сияқты мәселеге келгенде, ол енді әркіміздің өзімізге байланысты екендігін айтуымыз керек. Біз жаңа Қазақстанды, әділетті Қазақстанды, бай Қазақстанды, бақуатты Қазақстанды бізге сырттан ешкім әкеп бермейді. Соның бәрін өзіміздің еңбегімізбен, өзіміздің ақыл парасатымызбен, өзіміздің қолымызбен жасауымыз керек. Соның бірі жаңағы еңбек етуге келіп тірелетіндігін айтуымыз керек қой. Ол еңбексіз ешнәрсе болмайтындығын ол әлмесақтан бері кез келген халықтың өзінің философиясында, өмірлік ұстанымында бар қағиданың бірі. Ал енді бізге осы конституция не береді дегенде, біз шын айтқанда халқымыздың менталитетін, болмысын өзгерту мәселесі ол президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың өзінің жолдауында ұлттың жаңа болмысын қалыптастыру мәселесі айтылып келе жатыр. Біз жақсы дамыған мемлекеттердің бойындағы жақсы қасиеттерді көргім келеді деген сияқты Тоқаевтың сөздері болған болатын. Сондықтан да біз ендігі арада қазақ халқын сөзбен түзете алмасақ, ендігі арада заңмен түзелу мәселесін біз алға тартуымыз керек. Біз енді біздің қоғам, біздің қазақстандықтар, бүгінгі біздер, бізден кейінгі ұрпақтар дегенге ендігі арада заңмен өмір сүруді біз үйренуіміз керек. Заңды құрметтеу деп, ол үшін қоғамда жаңа заңның үстемдігі бәрінен жоғары тұру керек. Заң жаңа қарапайым адамнан мемлекет басшысына дейін ол заңды сақтау, заңды қабылдау, заңның төрелігі бәріне бірдей жүру керек. Сонда егер осы заң әділеттік орнайтын қоғам болса, заңның жаңа үстемдігі жүріп тұрса, заңның жаңағы үстемдігін халық көріп отырса, заң бойынша бәрі әділ шешіліп отырса, халықтың өзі сол заңды құрметтейтін болады. Осы орайда мысалы осы жаңа конституциямызға енді кешегі дауыс берген референдум бойынша конституциялық сот қайтадан қалпына келтірілетін болды. Бұрын конституциялық кеңес болатын, конституциялық соттың құрамында 11 адам болады, оның жаңағы тең жартысын мәжіліс, тең жартысын сенат тағайындайды деген сияқты мәселелер айтылды. Біз енді конституциялық соттың бізге керектігін, ол конституциялық соттың бір ерекшелігі, ол ең аяғы мына президенттің заңдарының өзін қайтадан қарап, егер ол конституцияға сәйкес келмесе, біздің сол жаңағы қабылданатын конституциямызға сәйкес келмесе, соның өзін жоққа шығаруға заңдық тұрғыдан олардың толық құқысы бар. Содан кейін енді біздің халқымыздың бүгінгі осы соңғы жылдары көшеге шығып кетуінің басты себебі сот төрелігіне өздері, сот үкіміне өздерінің жаңағы наразылықтарын білдіріп жатты ғой. Соттың көшеге шығып, сот менің баламның тағдырын дұрыс шешпеді, менің анандай жағдайым дұрыс шешпеді деген сияқты плакаттарды іліп алып көшеде көп жүрді ғой. Сондықтан да мына ендігі адамдардың сотқа жүгінгенде ең ақырғы сот жаңа конституциялық сотқа да арыз беруіне, өзінің жаңа қабылданған шешімі заңды тұрғында, конституциялық тұрғыда өзінің құқығы, адами құқығы қорғалып тұрған жоқ па? Осыған дейін бізде енді жол ашылып отыр. Мұның өзі қазақстандық қоғамның демократиялық жолмен, заңның үстемдігін қамтамасыз ететін жолмен үлкен дамуына үлкен мүмкіндіктер бар екендігін айтуға тиістіміз.
Кешегі күні референдумның біздің Ақмола облысында да ұйымшылдық бір жақсы өткендігін айта кетуіміз керек. Біздегі 718 сайлау учаскесі болса, сол 718 сайлау учаскесінде еш қоғамдық бақылаушылардың бүгінгі пікірінше Ақмола облысы бойынша ешқандай жаңағы тәртіп бұзушылық, сайлау заңын бұзушылық деген сияқты көріністер орын алмағандығы бізді қуантады. Біздің халқымыз жалпы өзінің конституциялық құқықтарын орындауға келгенде өздерінің белсенділігі артып келе жатқанда қуанады. Осы референдумның қарсаңында үгіт түсінік жұмыстарын жүргізу барысында және әлеуметтік желілерді оқып отырғанда осы референдумға бармау жөнінде, референдумға қарсы шығу жөнінде көптеген шеттен болсын, іштен болсын талай күштер әңгіме айтып жатты. Бірақ та соған қарамастан Қазақстан халқы, соның ішінде біздің ақмолалықтар да өзінің саяси ерік жігерін танытып, Қазақстанның болашағы, тағдыры өзіміздің қолымызда екендігін танып, сайлау учаскелеріне бір кісідей барып дауыс бергендігіне мен шын көңілден Қазақстанның бір азаматы ретінде шын көңілден қуанып отырмын. Елдің бірлігі, елдің тұрақтылығы ол біздің қазіргі жағдайымызда аса қажет. Өйткені әлемдегі қазіргі жағдайды көріп отырмыз. Мына мемлекеттердің бір-бірімен қарулы қақтығыстары, мемлекеттердің бір-біріне жарайлап жатқан жағы, экономикалық санкциялар, оның бәрі біздің Қазақстанға да экономикалық жағдайына болсын, әлеуметтік жағдайына болсын, халқымыздың тұрмыс жағдайына болсын кері әсерін тигізбей қалмайды. Сондықтан да кейбірде халықтың көңіл күйіне оның бәрі де әсер етуі мүмкін. Бірақ та біз жаңа Қазақстанды, жаңа қоғамды, екінші Қазақстанды құруды бәріміз бірге бастап отырмыз. Бұл жолда мен өзімнің бүкіл қазақстандықтарға, өзімнің жерлестерім ақмолалықтар мен көкшетаулықтарға сәттілік тілеймін. Жаңа Қазақстанды құру бұл бүгінгі біз үшін, біздің келер ұрпағымыз үшін керек. Біздің ұрпақ бәлкім жаңа Қазақстанның барлық жетістіктерін, барлық жақсылықтарын көріп үлгере алмаспыз. Дегенмен де біз бүгінгі жасап жатқан дүниенің барлығын жасап жатқан осы реформалардың барлығы ол келер ұрпағымыздың тағдыры үшін бүгінгі күні өзіміздің өмірімізді бір мысқал болсын жасалып жатқандығын айтуымыз керек. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бір айтқан сөзі бар: маған халқымның ертең емес бүгінгі күні жақсы өмір сүргені керек деп. Біз сол халықтың бүгінгі өмірін жақсартуға деген әрекет. Одан кейін биылғы жылдың 12 мамырында Түркияға барған сапарында президентіміз түркиялық іскер топтар өкілдерімен кездескенде маған басардық мүмкіндіктер, басардық ерекшеліктер қажет емес деп айтқан сөзі ол азаматтың адал сөз екендігіне мен өз басым кәміл сенемін. Сондықтан да бүгінгі күні президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың жүргізіп жатқан саяси экономикалық реформаларын қолдау, оны жаңа қорғау, соған өзіміздің үлесімізді қосу әрқайсымыздың тәуелсіздік алдындағы, ел алдындағы, халық алдындағы өзіміздің азаматтық парызымыз екендігін біз ешқайсымыз қашан болсын ұмытпауымыз керек. Сіз кеше республикалық арнада өткен телемарафонға қатыстыңыз. Ол жерде қандай тақырып әңгіме өзек болды? Ол телемарафон, республикалық телемарафонға қатысу құрметіне болдық. Шын айтқанда бұл үлкен бір саяси шара болды. Сол арада бүкіл Қазақстанның өңірлерінің телеэкрандар арқылы бүкіл ахуалы сол үлкен залда көрініс тауып отырды. Сонда менің бір аңғарып, бір қуанғаным, қазақ халқының да бір жүзіне күлкі жүгіріп, қазақ халқының да көңіліне бір үміттің шоғы оянғандығын мен өз басым сол көріп келдім. Сол жаңағы марафон алаңында да кездескен әріптестер, кездескен қоғам қайраткерлері, мемлекет қайраткерлерінің бір-бірімен сұхбаттасып пікір алысқанда сонда осы бір алдағы бір жақсы күндерге деген үміт халықтың көңіліне қонақтағандығын, халық соған сене бастағандығын, халықтың осы бір жақсы бір күндерге деген жақсы бір көңіл күйін аңдап қайтты. Мен де өзім сол жерде бірнеше телеарналарға, әлеуметтік желілерге сұхбат беру құрметіне ие болдым. Сонымен бірге өзіміздің мына Ақмола Көкшетау өңіріндегі әлеуметтік экономикалық дамудың көптеген жақсы мәселелерін айтып, сол елде де, біздің елде де жұмыстар жүргізіп жатқандығын, халқымыздың көңіл күйі көтеріңкі екенін, бәріміздің де Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың саясатын, реформасын қолдап отырғанымызды
Bәрімізді де бүгінгі мүддеміз осы нені референдумның ойдағыда өтуін, аман сау өтуін тілеп отырғандығымызды сол арада теле экрандар арқылы айттым. Бүгін міне көңіліңіз бір сала орнына түскендей, референдум республика бойынша болсын, Ақмола облысында болсын, ұйымшылдықпен өткізіліп отырғандығына біз шын көңілден қуанып отырмыз. Әсіресе біздің жастарымыздың еркіндігі, жастарымыздың бүгінгі болашаққа деген сенімі, олардың бір керемет бір ерекше ойлары мені қуантады. Сондықтан да жастарға жол беру керек. Жастарға жаңағы мемлекеттің кейбір әлгі басқару тетігін беру керек деген ойларына айтылып жатқан әңгімелерге мен өз басым толық қосылар едім. Жас келсе іске дейді. Бүгінгі біздің қазақстандық жастар өте білімді. Олар әлемдік саясатта болсын, әлемдік экономикада болсын, әлемдік дамудың бүгінгі жағдайын жақсы біліп отыр, соны сараптап отыр. Сосын мына интернет желісі болсын, бүгінгі IT технологияларды жақсы меңгеріп отырғандығын біз айтуға тиістіміз. Қазақ халқы біз тарихтың сындарлы кезеңінде тұрмыз. Бұл Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сөзі. Расында да осы бір сындарлы кезеңде біз елдің бірлігін сақтау арқылы елімізді көркейтейік десек, ерінбей еңбек етіп, өз шаруамызды өзіміз күйттеп, өзіміздің отбасымызды асырау, отбасымызды балалар ұрпағымызға жақсы тәрбие беру, жақсы білім беру мәселесімен біз тереңірек шұғылданып, соны ойлануымыз керек. Бұл орайда біздің рухани жағынан бай, халқымызды рухани жағынан байыту мәселесіне ерекше көңіл бөлуіміз керек. Біз өзіміздің салтымызды, біз өзіміздің дәстүрімізді, біз өзіміздің рухани қазыналарымызға түгел болуымыз керек. Бізге әсіресе өзіміздің тарихымыз бен тілімізді түгендеп алу мәселесі қазір қазақ қоғамын қатты толғандырып отырған мәселе. Сондықтан да бүгінгі күні қазақтың білімді жастары, қазақтың әдемі жастары, қазақтың жаңағы өркениетті жастары біздің елімізді ертең көркейтеді, біздің болашағымызды жарқын етеді. Қазақстанымыздың бостандығына, Қазақстанымыздың тәуелсіздігіне ешқашан сөз келтірмейді, оның бостандығына шек келтірмейді. Күні кешегідей қаңтар оқиғасы сияқты келеңсіз оқиғаларға жастарымыз енді арада жол бермейді ғой деген ойдамыз. Қазақ халқы кез келген уақытта тарихтың кез келген жағдайында уақыттың тарихтың неше түрлі сындарынан өтіп келген халықпыз. Біздің ата-бабаларымыз да күрестің, сатқындықтың, соғыстың, жаугершіліктің неше түрлі жағдайларын бастан өткізсе, біздің ұрпағымызды тәуелсіздіктің 30 жылында кеше қаңтар оқиғасын біз бастан өткіздік. Бұл арада президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың өзінің сұңғыла саясаткер екендігін, өзінің үлкен дипломат екендігін, өзінің еліне, халқына деген адалдығының, адал ниетінің тәуелсіздігін сақтап қалғандығын біз айтуымыз керек. Оны мойындауымыз керек. Сондықтан ол тәуелсіздікті сақтау әр қайсымыздың міндетіміз. Бізге тәуелсіздікті ешкім де әкеп бермейді. Тәуелсіз Қазақстанды көркейту, тәуелсіз Қазақстанды нығайту, оның жаңа бейбіт өмірін қамтамасыз ету, байда бақуатты өмірін қамтамасыз ету әр қайсымыздың өзіміздің қолымызда екендігін ешқашан ұмытпайық. Іске сәт болсын, еліміз өркендей берсін, халқымыз аман сау болсын. Ең бастысы елдің бірлігі мен тыныштығын сақтап, қазіргі заманда, қазіргідей әлемдік мынандай саясатта, саясаттың қазаны бұрқ-сырқ қайнап жатқан заманда қазақ халқына, қазақстандықтарға бірлік пен ынтымақтық ауадай қажет. Жақсы, Жабал аға, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Біздің студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап берген үшін сізге алғысымыз шексіз. Рахмет. Құрметті көрермен қауым, осымен Ашығын айтайық хабар аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.